supposed to feel? Сәлем, іздеме текте жас кезде іске атты іс-шара басталған жатыр. Дайындал, иә? Жақсы. Күш, бәрі қайда кетіп қалған? Маған кім көмектеседі? Ақерке Дәулет қызы. Не болды Ақбота? Мен ештеңке жасай алмай жатырмын. Не жасай алмай жатырсың? Таныстыру ма, әлде ашық сабақ па? Еш қайсысын. Уайымдама, мен саған көмектесемін. Мен бұл сайысқа қатысып көрдім ғой. Шын ба? Әрине, отыр, мен саған айтып берейін. Мүмкін мен бас тартармын. Бас тартушы болма. Жеңсең талапты ұстаз сөз белгісіне ие боласың ғой. Сол ғана ма? Уайымдама, есесіне даңқың арта түседі. Кәне жүр, ең алдымен өзіңді таныстыруды жақсылап дайындауың керек. Содан кейін өзіңнің тәжірибең туралы презентация жаса. Ал бұл гүлдің сабағы мектеп өмірінің кезеңдерімен таныстыруға көмектеседі. Туған жерім, жазира жасыл далам, онда тұру әр адамға арман ғана. Табиғаты керемет, халқы жұмсақ, Алматым шырайлым әсем қалам. 91-де тәуелсіздік тойын тойлап, Қазақстан егеменді елі болған. 2006 жылы 172 мектебіне алғаш рет оқушы боп қабылданғам. Кеше ғана мектеп табалдырығын аттаған сияқты едім. Бүгін міне жылдардың қалай өткенін байқамай да қалыппын. Осынау алтын ордама тарыдай болып кіріп, таудай болып шықтым. Ыстық ұям мектебім, тәрбиелеген аяулы ұстаздарыма қайта оралдым. Осында 11 жыл бойы оқып, түлек болып ұшып, ұстаз болып оралдым. Бұл күнде Шымкенттің келінімін, бір батырдың анасымын, сенімімін. Аяулана бақытты жар, асыл ұстаз, әріптеске адал дос, серігімін. Жоғарғы оқу орны Абылайханның 4 жылда білім беріп маман қылған, төгілген моншақтары әсем жырдан. Ағылшын тілі маманымын сөзім аршан. Көп уақыт болмаса да тәжірибем, шәкіртімнің қалауын анық білем. Қыр-сырын осы қиын мамандықтың игеруге бар күшімді салып келем. Мақсатым мен де ізденіп толсам деймін. Ғылымның айдынына қонсам деймін. Көкейіне шәкірттердің от саларлық үлгі болар, ізгі ұстаз болсам деймін. I'm happy you are my teacher. Thanks for all you do. You make learning easy. Your lessons are fun too. You are best teacher. I love you, my teacher Ақбота. For your patience and caring, kindness, work and sharing, I just want to say thank you.